Бәріне сәлем, бұрынғы президент Нұрсұлтан Назарбаев коронавирустан жазылып шығыпты. Экс-президенттің баспасөз хатшысы Нұрсұлтан Назарбаевтың серуендеп жүрген фотосын жариялап, ол кісі күніне қанша шақырым жаяу жүретінін де көрсеткен екен. Елденді Әсел Әділбек сияқты бұрынғы президент жаман індеттен жазылып шықты деп қуанып жатқандар көп. Ал Насима Қорғанбекова бұл кісі дәрі аламын деп дәріханада кезекке тұрмайды. Үйінде өкпе желдететін аппараты да дайын тұрған шығар. Әрине жазылып шығады деп отыр. Амандық Дәулетбекұлы болса, Нұрсұлтан Назарбаев жазылса, онда басқа шенеуніктерге жазылуға рұқсат деп әзілдепті. Айтпақшы, бұрынғы президент коронавирустан жазылып шыққанына қарамастан, Қазақстанда карантин режимін күшейтті. Бірақ Жарас Кемелжан енді карантинді күшейткеннің пайдасы жоқ. Мемлекет одан гөрі дәрі-дәрмекті жеткілікті деңгейде жеткізіп, ауруханаларды реттесе дұрыс болар еді дейді. Міне, Есболат айда болсын да, вирус тарайтын жердің бәріне тарап болды емес пе? Қалаларды жапқаннан ештеңе өнбейді деген екен. Бірақ Ерлан Сайыров ұжымдық жауапкершілік пен иммунитетті нығайту үшін карантин қажет ақ деп жазады. Сонымен менде бүгінге осы. Азаттықтың желідегі парақшаларына кіріп, лайк басып, пікір жазып тұруды ұмытпаңыздар. Келесі кездескенше.